Ағымдағы жылдың 20 шілде күні сағат 20:30 шамасында Шымкент қаласы полиция департаменті Қаратау ауданы полиция басқармасы мен мобильді топ өкілдері аудан аумағында жедел профилактикалық іс-шараларын жүргізді. Шара барысында карантин талаптарын елемей мерекелік шара өткізген демалыс орны анықталды. Нәтижесінде Нұртас мөлтек ауданы Нұртас көшесінің бойында орналасқан Ақсарай демалыс орнының банкет залында мерекелік іс-шара өтіп жатқаны белгілі болды. Шымкент қаласы полиция департаменті, Қаратау аудандық полиция басқармасы, жергілік полиция қызметі бөлімі, учаскелік полиция инспекторлары бөлімшесінің қызметкерлерімен Шымкент қаласы Қаратау аудандарының тұрғындарына Шымкент қаласының бас мемлекеттік санитарлық дәрігерінің 25-26 қаулысын талаптарын халыққа түсіндіру іс-шаралары жүргізу барысында Шымкент қаласы Нұртас мөлтек ауданы Нұртас көшесі бойында орналасқан Ақсарай демалыс орнында банкет залында мерекелік іс-шарасы өткізіліп жатқаны анықталды. Осы жайт бойынша аталған демалыс орнының иесінен толыққан түсініктеме алынып, Қазақстан Республикасы әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодексінің 425-ші бабымен әкімшілік жауапқа тарту мақсатында жинақталған іс-құжаттар Шымкент қаласы Қаратау аудандық тауарлар мен көрсетілетін қызметтердің сапасы мен қауіпсіздігін бақылау басқармасына жолданды.